Ассаламу алейкум. Республикамыз тұрмысында жүз беріп отырған ең соңғы хабар һәм жаңалықтар менен Жасыл Артова телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда бүгін мен Жансәуле Хамидуллаева. Демек кәсіп бүгінгі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортаждардың қысқаша мазмұны менен танысың. Нөкіс гарнизонында көшпелі қабылдау һәм медиа-марқасы өткерілді. Бируни районында жүз берген жағдай хақында. Нәшебенділік өнімдерінің замсыз айланысының алды алынды. Дүния жүзі жаңалықтары. Демек енді сіздерге міне осылар хақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Нөкіс гарнизоны рухилы һәм ағартушылық орайында Қарақалпақстан Республикасы қорғану істері басқармасы қала һәм районлық бөлімдерінің есабында тұрған 2024 жылда мүдделі әскери қызметті өтеп құралы күшлер резервіне босатылған жастар құқықты қорғаушы ұйымы һәм күш структуралар тарапынан аталып қалған жастар үшін бос жұмыс орындары ярмаркасы һәм көшпелі қабылы болып өтті. Дәстүрлі хабарымыз міне осы хақында. Ләжді Архабадзе әскери округ әскерлері командирі генерал-майор Фархачан Шерматов һәм Нөкіс әскери прокуроры әділлік полковнигі Ұлықбек Абдырахимов сөзге шығып, бүгінгі күнде мемлекетіміз тарапынан өсіп келе жатырған жастарды қолдап-қуаттау, еркінліктерін һәм низамлы мәпелерін қорғау, бұқаралардың тұрмыстық машықтарын үйрену һәм хаял-қызлар құқықтарын қорғау хақында айтып өтті. Мемлекетімізде осы жылдың 10 июнь санесінен бастап жастар айлығы деп жарияланып, бұл жойбар шеңберіндегі Ләжға 2024 жылда мүддетлі әскери қызмет өтеген 375 бұқара һәм 110 аталыққа алынған жасылар қатынасты. Атап өту орынлы, бүгінгі күнде жасылармен әсесудің жаңа системасы енгізіліп, яғни жасылардың құқықты қорғау ұйымлары һәм күш структуралары тарапынан аталыққа алынуы, олармен мәнзілі әсесуді муапықластыру бойынша аймақлық штаблардың түзілуі бұл бағдардағы жұмыслардың нәтижелі әмелге асырылып отырғанының айқын көрінісі. Көшпелі қабылдау дауында Нөкіс әскери прокуратурасы, әскери округ, Қарақалпақстан Республикасы айрықша жағдайлар һәм Милли гвардия басқармалары өкілдері қатынасушылардың мұражатларын тыңлады. Ләж дауымында өткерілген бос жұмыс орынлары минет ярмаркасына 7 районнан 430-дан аслам карғана һәм шүлкемлер өздерінің бос жұмыс орынларыменен қатынасты. Сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасы кәмбағалықты қысқарту һәм бәндлік министрлігі, жастар істері агентлігі қызметкерлері, іскерлер тарапынан жастардың қызығушылықтарынан келіп шығып, бәндлігі бойынша жеке тәртіпте сөбет өткерілді. Соны да айтып өту орынлы, бос жұмыс орынлары ярмаркасында 3 бұқараға, Милли гвардияға контрактикарында әскери қызметке, 18 жасқа моно орайда оқу, һәм 16 жасқа болса, Интер инженеринг қарханасында ісілеу үшін жолдамалар берілді. Ләж соңында жасылар үшін Архабадзе әскери округ тарихы музейіне саяхат жүлгеместірілді. Бағдарламамызды қысқа хабарлар менен дауам етеміз. Шоманай районы хакімі тайынланды. Осы жылдың 20-шы июнь күні халық депутатлары Шоманай районлық кеңесінің кезексіз 91-ші сессиясы болып өтті. Онда Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің басшылығы Аманбай Орынбаев қатынасты. Дәстүрлі сессияның күн тәртібінде шөкілместіру һәм Шоманай районы хакімі лауазымына Әметов Әділбек Оразымбетовичті тайынлау мәселесі көріп шығылды. Ұсынылған талабанды Шоманай районлық кеңесінің бірқатар депутатлары қолдап-қуаттады. Сессияда Әметов Әділбек Оразымбетович Шоманай районы хакімі етіп тасдиқланды. Мағлұмат орнында айтып өтуіміз керек, Әділбек Әметов минет жолы дауамында бірқанша жауапкершілікті лауазымдарда жемісті минет еткен. Ұсынылғанмен халық депутатлары Шоманай районлық кеңесінің кезексіз 91-ші сессиясы өз жұмағына жетті. Бағдарламамызды дауам етеміз. Көпшіліктің додалауына себеп болған Бируни районында жүз берген жағдай автомобиль басқарушыларын бұндан былай да сергетілікке шақырғаны табиғи. Кәсіптесіміз міне осы жағдай бойынша қанегелерден мағлұмат алды. Бируни районында жүз берген мінесі жағдай социалық тармақларда кеңінен тарқалды. Мағлұматтарға қарағанда Қарақалпақстанда жекеменшік балалар бақшасының оңға шамалас тәрбиеленушыларын алып баратырған автотранспорт басқарушысы жол транспорт хадисесіне ұшыраған. Мінесі жағдай кең жәмиетшіліктің додалауларына да себеп болмақта. Біз жоғарыда атап өтілген жағдай бойынша тарау қанегелері тарапынан толық мағлұмат алуға әрекет еттік. Бұл жағдай осы жылдың 19-шы июнь күні сағат 09:55 шамасында Бируни районында туылған 1981 жылы туылған Г есімді шахс өзінің басқаруындағы Nexia 3 автотранспорт құралын осы Бируни районы аймағынан өтуші 4R161 автомобиль жолының 16-17 километр аралығында басқарып баратырған уақытында жол шетінде тұрған Gentra маркалы автотранспорт құралы осы Nexia 3 автомашинасының алдына шығып қалуы нәтижесінде жол транспорт хадисесі жүз берген. Жүз берген жол транспорт хадисесі нәтижесінде осы Бируни районында туылған 1981 жылы туылған Nexia 3
маркалы автотранспорт құралының айдаушысы, сонда ұсы Nexia 3 маркалы автотранспорт құралында жолаушы сыпатында кие отырған 2018-ші һәм 2021-ші жылы туылған жас өспірімдер тән жарақатын алып, Беруни районы медицина бірлесбесіне мұрәжәт еткен. Қазіргі уақытта бұлардың жағдайы жақсы екенлігі анықланды. Сондай-ақ, бұл жағдай бойынша Беруни районы ішкі істер бөлімі тарапынан тергеу шекемге дәстүрлі сұрастыру жұмыстары алып барылмақта. Бұқараларымызға автотранспорт құралларын басқаруда сирек болу қайта тәкрарланып айтылса да, айрым жерлестеріміз бипарқылыққа жол қоймақта. Жол қағидасы өмір пайдасы. Солай екен, сіз өзіңіз жақындарыңыз үшін де жол әрекеті қағидаларына әмел етің. Қарақалпақстан Республикасы Бажхана басқармасының контрабандаға қарсы күресу бөлімі қызметкерлері сондай-ақ басқа құқықты қорғаушы ұйымдар қызметкерлерімен өткерілген оперативляжда Нөкіс қаласында нәшебетлік өнімдерінің заңсыз айналысының алды алынды. Сөз хабаршымызға. Оператив ләж дауымында ТК ісімлі Бұқараның киімі қам жасау үйі қалыс қуалар қатнасуында көзден өткерілді. Бұқараның киімінде 0,37 грамм опи нәшебетлік өнімі әм үйінде 180,175 грамм көкінар нәшебетлік өнімлеріне ұқсас өнімлердің бар екелігі сондаяқ, үйінің қитақ жерінде 45,157 метр квадрат майданда 774 көкінар нәшебетлік өсімлігіне ұқсас өсімліклерді жетістіріп кеатырғалығы анықланып, айғақлы дәлел сипатында алынған. Сондаяқ, осы үйдегі Өзбекстан Бұқарасы АК ісімді шақс көзден өткерілгенінде, оның қасынан 2,37 грамм опи нәшебетлік өнімлері бар екелігі анықланып, айғақлы дәлел сипатында алынған. Экспертиза жұмақларына көре КТ ісімлі Бұқарадан айғақлы дәлел сипатында алынған өнімнің сап ауырлығы 0,37 граммға тең опи атлы һәм АК ісімлі шахстан айғақлы дәлел сипатында алынған өнімнің сап ауырлығы 2,37 граммға тең опи атлы нәшебетлік өнімі екенлігі анықланған. Естетіп өтеміз, осы жағдай бойынша Жинаят кодексінің тиісті статьялары мен жинаят ісі қозғатылып, дәстүрлі сұрастыру жұмыстары алып барылмақта. Бағдарламамызды жаһан майданында жүз беріп отырған хабар һәм жаңалықтар менен дауам етеміз. Қырғызстан пайтақты Нью-Дехлида аномал ыссылық ақыбетінде соңғы 2 күн ішінде 52 адам дүниеден өткен. Сөз хабаршымызға. Мағлұматтарға қарағанда соңғы бірнеше күн дауамында пайтақта тұрақлы ыссық ауа ағымы халық саламатлығына үлкен тәсір көрсеткен. Соңғы 2 күн ішінде кемінде 52 адам емлеханаға алып келінген болып, олардың көпшілігі ашық орларда жасаған, якоминет еткен халық уәкілдері болған. Қырғызстанда осы жылдың жаз айлары дауамында 40 мыңнан астам халықтың денсаулығының жаманласуына аномал ыссылық пенен байланысты жағдай жүз берген. 1 марттан бастап 18 июньға шекем кемінде 110 дүниеден өту жағдайы тасдиқланған. Қырғызстан денсаулықты сақтау министрлігі федерал һәм штат бөлімдеріне науқастарға тезлікпенен жәрдем көрсетуді бұйырған. Сондай-ақ емлеханаларда қосымша орындар жарату уазипасы да белгіленген. Ресмилер июнь-июль айларында хауа температурасы жоғары болуын болжамақта. Бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Диққат һәм ітібар үшін рахмет. Хош сау, саламат болың. Бізден ұзақласпаң.